Ассалаума ғалейкум, жүрегі елім деп, жерім деп соққан қазақ елі. Елдің тыныштығын, жұрттың амандығын тілеген көрермен қауым, арайлап атқан ақтан елімізге ырыс құтымен келсін. Таңертеңмен ерте тұрып, Алла Тағаланың ризық несібесі, құт берекесіне кенелген барша көрерменге күндеріңіз нұрлы болсын дейміз. Айбына асқа қазақ елінің әрбір күні жақсылықтармен өрілсін дей отыра, біз бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін 90 айының 20-шы жылдызы күн сәрсенбі. Күндеріңіз толағай табыстарға толы болсын деген тілекпен, алдағы минуттарда айтар ақпарат пен қызықты пайдалы кеңестермен бөлісетін әріптесім Ақпаян Мұратқызы және мен Есбол Төлеміс. Есбол, ендеше бағдарламамызды бастайық. Біле білсең, жаттығу сөзінің өзі күш-қуат жинап, энергиялы болуға дағдылану дегенді білдіреді. Ал таңғы жаттығу ұйқымызды ашып, бұлшық еттерімізді оятып, тәніміздің әрбір бөлшегіне оттегіні тасымалдауға көмектеседі екен. Ақпаян, дұрыс айтасын, таңғы жаттығу тек физикалық жағынан көмектесіп қана қоймай, сонымен қатар психологиялық тұрғыда да жәрдем береді екен. Мысалы, біз күнделікті таңғы жаттығу жасаған сайын, алға қойған жоспарларымызды жақсылап іске асыруға мүмкіндік аламыз. Ендеше, құрметті көрермен, эфирде таңғы жаттығу айдары. See, I know that you really care, cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time, no time for your dare. Now she got a 6-year-old. Өзенде, теңізде немесе жасанды жағдайда өсірілгені болсын, кез келген балық, жүрек, қан тамырлары иммунитетке пайдалы көп деген пайдалы заттардың қайнар көзі екен. Соның ішінде теңіз балығы. Теңіз балығының құрамындағы маңызды антиоксидант омега-3 онкологиялық аурулардың алдын алуға көмектеседі. Және де оның басқа да пайдаларын білгілеріңіз келсе, келесі бейнезіке назар салыңыздар. Балық ірі өзен, көл, теңіз бен мұхитты жағалай орналасқан елдердің басты өнімі болып табылады. Және теңіз жағасында тұратын адамдардың аз ауырып, ұзақ өмір сүретіні дәлелденген. Өйткені теңіз бен мұхиттың өсімдік және жануарлар әлемі табиғат қорындағы ең пайдалы заттардың қайнар көзі. Өзенмен тұщы су қоймаларының балықтарында йод, бром, д дәрумені біршама аз, бірақ онда ақуыз жеткілікті мөлшерде болады. Етке қарағанда балық ақуызында метионин сынды маңызды амин қышқылы болады. Балық ақуыз ағзаға тез сіңеді, сондықтан оны асқазан ауруларының алдын алу үшін пайдалануға болады. Балық құрамындағы йод пен фтор эндокринді жүйе ауруларын емдеуге ықпалын тегізеді. Көптеген диеталарда балықтан тұрады. Етке қарағанда балықтың калориясы азырақ болып келеді. Семіздікпен аз тамақ жеу диеталарына көбіне осы балықтан жасалған тағамдар ұсынылады. Кез келген майлы емес ақ балық диеталық саналады, бірақ диеталық өнімдерге бәрінен бұрын көксерке жарайды. Балық сатып аларда жас балық немесе бертінде тоңа асылған түрін таңдаған жөн. Оларда пайдалы микроэлементтер мен дәрумендер әлі де сақталған болады. Балықты буда немесе қайнатып пісірген жөн. Балықты ашық отта қорып немесе қыздырып пісіру арқылы жүрек ұстамасы қаупі деңгейі төмендейді. Жалпы балықты қалай дайындасаңыз да пайдасы мол. Балық жасушасы саналатын балық майы да пайдалы өнім. Ақпаян, ата-бабаларымыздан мұра болып қалған салт-дәстүрлеріміз әрдайым игі мақсаттар үшін қолданылып келеді. Осы байлығымызды құрметтеп, ардақтап, кейінгі ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз. Дұрыс айттың, Есбол, салт-дәстүрдің ел арасындағы тәлімдік, тәрбиелік, халықтық орны зор. Ендеше бізде салт-дәстүр айдары дәстүрімізді ардақтайық.
Біздің салтымызда көнерген дәстүрлер бар. Отау тігіп шаңырақ көтерген екі жасқа жасалар жоралғы да айтылар тілекте мол. Осындай салттың бірі босаға майлау. Бұл дәстүрді көреген әжелер мен ағжаулықты аналар жасайды. Екі жастың үйіне шашуын шашып, ағы ниетін білдіріп келеді. Жас отаудың босағасы майлы болсын. Қазаным оттан кетпесін. Еліне халқына қалаулы болсын. Мұндағы ниет келіннің қазаны оттан түспесін, елге майдай жұғымды, көп түсетін үй болсын деген ырыммен жасалады. Жас келін бір үйдің ұрпағын көбейтуші жан, ата-енесі оның құрсақ көтеріп, немере сүйгізгенін қалайды. Жақсы сөзді жарымырысқа балаған қазақ, алдағы күнінен үміттеніп, ырымдап, алған матаны бием қысыр қалмасын деп, үйдегі сабанның аузына байлайды. Үй сыртындағы малымыз бен, үй ішіндегі жанымыздың малы көбейсін деп, осы дәстүрді берік ұстанған. Тәні саудың жаны сау. Расымен осы мақалды күнделікті айтып жүргенімізбен оның астарына үніліп жатырған адамдар аз. Денсаулыққа зиян екенін біле тұра түрлі теріс әрекетке барып жатамыз. Мысалы, шылым шегу. Яйыс бол, темекіге қатысты әргімнің әрқалай ойы бар. Бірі жастықпен деп жатса, екіншісі күйзелістен деп өз-өзіне шылым шегуге рұқсат беріп жатады. Шыны керек, қазір дүкен сөрелерінде шылымның бағасы шарықтап тұр. Иә, тынысыңызды тарылтып, қалтаңызды жұқартатын осы бір шылым шегудің зияны туралы шындықты тағы бір текшелеп көрсек. Темекі өндірісінен әлем бойынша ақыш көш бастап тұр. Бұл әрине мақтаныш емес. Дегенмен олар үшін басты табыс көзіне айналғандай. Ал темекіні көп тұтынатындар қатарына таяу шығыс елдері де кіреді. Бұл жерде әрбір төртінші тұрғын оразасын темекімен ашады. Ата-аналары балаларын 10 жастан бастап шылымға үйретеді. Осыдан 30-40 жыл бұрын шылым шегушілер саны көп болса да, өлім саны тіркелмейтін. Қазір дүние жүзі бойынша темекінің кесірінен жыл сайын 5 миллион адам зардап шегеді. Яғни 6 секунд сайын бір адам мерт болады деген сөз. Оның басты себебі қазіргі таңда танымал темекі маркаларының өнімдерінде никотин қышқылының шектен тыс болуы. Қорабындағы жазу мен ішіндегі өнім сапасы бір-біріне мүлдем сәйкес келмейді. Әлемдік денсаулық сақтау ұйымы сатылымдағы темекінің 25% көшірме екенін мәлімдеді. Елімізде қоғамдық орындарда темекі шегуге болмайды деген заңның бар екені белгілі. Бірақ көбісі тәртіп сақшыларының көзіне түсіп, айыппұл төлеуге мәжбүр болып жатады. Басқа елдерде темекіге қатысты қандай заңдар бар? Бірге біліп жүрсек. Мысалы, Англияда темекі тартуға кеткен уақыт үшін жалақыдан ақша ұстап қалады екен. Бүгінде жастар арасында ер азаматтар темекі тартса, онда ол нағыз ер жігіт. Егер қыз темекі шексе, ол өзіне сенімді деп жатады. Шын мәнісінде шылымды өте әлсіз ерлер шегеді. Ал қыздар болса, темекі шегу арқылы табиғи сұлулығын жоғалтатынын ескеріңіз. Термос. Бұл жылу өткізбейтін немесе сақтайтын түрлі жоғары немесе төмен температурадағы азық түліктерді қалыпты жағдайда сақтап тұратын ыдыс-аяқтың бір түрі. Жалпы қазірде осы термостардың сыртқы қалыптары өзгеріп, неше түрлісі сатылымға шығарылып жатыр ақпай. Ал көрермен, сіздің үйде термос бар ма? Болса, қаншалықты жиі қолданасыз? Болмаса, термос таңдаудағы пайдалы ақпар тек сіздер үшін. Термос бұл жылу өткізбейтін немесе сақтайтын жоғары немесе төмен температурадағы азық-түлікті ұзақ уақытқа дейін сақтай алатын, күнделікті өмірде қолданылатын ыдыс-аяқтың бір түрі. Дивар ыдысының өзге түрі болып саналады. Термос азық-түлікті тек сақтау үшін емес, сонымен қатар олардың даярлауына да қолданылуы мүмкін. Мысалы, қышқыл сүтті тағамдарды термос арқылы ашытады. 1903 жылы шыны бұйымдарды өндіруші берлиндік Рейнгольд Бургер 1892 жылы шыққан дивар ыдысын жетілдірді. Дивар ыдысын күнделікті өмірде ыңғайлы қолдану үшін ол ыдыстың конструкциясына металдан жасалған тұрқы, тығын мен қақпақтарды қосты. Сонымен қатар Рейнгольд Бургер сауыттың ішкі қабырғасын ұстап тұратын жүйені өңдеді. Термостың негізгі бөлшегі бұл сауыт. Сауыт көбінесе шыныдан немесе екі қабырғалы таттанбайтын болаттан жасалады. Жылу өткізгіштікте және сауыт пен қоршаған орта арасындағы конвенцияны азайту үшін қабырғалар арасынан ауа сорылып алынады, вакуум пайда болады. Жылу бөлінуін азайту үшін сауыттың бетін шағылыстыратын айналым материалмен қаптайды. Термостың сыртқы қабаты пластмассадан немесе металдан жасалады. Метал сауыт термостың корпусы болып саналады. Табиғатты ақ көрпесіне орап, аязды патшалығын құрған қыс мезгілі. Қураған ағаштар, жаланаш орман,
көп мұздың астында ынырсып жатқан өзендер. Осындайда көңілімізге шаттық ұялатып, солған үміттің отын жағар қысқы ойындар десек артық айтқандығымыз емес. Арамызда конькимен, шаңғымен, шанамен дос болмаған адамдар кем деген. Сондықтан қысқы достарымыз туралы біршама әңгіме өрбітіп көрейік. Әңгімеміздің басын балалық шақтың тәтті естеліктері ең алғашқы жеке көлігіміз шанадан бастаса қалай қарайсыздар? Шаналар қадым замандардан бері балалар мен ересектердің сүйікті ермегі ғана емес, аса танымал және күй таңдамайтын көлік қызметін атқарып келеді. Тарихшы ғалымдар шаналар дөңгелектерден бұрын пайда болған дегенді айтады. Бірнеше ғасырлық тарихы бар бұл көліктің өте көп түрі бар. Сүйретпе шаналардан бастап, заманауи әуе шаналарына дейін жасалып үлгерді. Біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші ғасырларда құрлық көлігі қызметін қолға үйретілген жануарлар атқаратын еді. Дәл осы кезде Шығыс Еуропаның қарлы жазықтықтарын мекендейтін тайпалар ағаштан жасалған жеңіл шаналар ойлап тапты. Оларды иттерге, бұғыларға жегетін болғандықтан ит шана, бұғы шана деп атайтын болған. Алғашқы шаналар бүгінгілерге мүлде ұқсамайтын. Олардың қалдықтары Финляндия жерінен, солтүстік Оралдан, Балтық жағалауларынан табылды. Ертеде олардың патшалар мен ақ сүйектерді алып жүретін түрі де болған екен. Кейіннен бұқаларға жегілетін, құрғақ шөпте де оп-оңай жүре алатын шаналар ойлап табылды. Балалардың сүйікті ермегіне айналған шағын шаналардың алғаш рет қашан және қайда пайда болғандығын ешкім дөп басып айта алмайды. Әйтеуір қылышын сүйреп келген қысты шана сүйреп қарсы алу бүгінге дейін жалғасып келе жатқан дәстүр. 20-шы ғасырдың басында, яғни 1908 жылы Кузин атты инженер механикалық қозғалтқышы бар шана жасап шығарды. Авиациялық қозғалтқышпен жабдықталған бұл өнертабыс бір мезгілде сағатына 70 километрді бағындырған. Бүгінде шаналардың танымалдылығы соншалықты, олар қысқы спорт түріне айналып, қысқы олимпиада ойындарына енді. Аквагрим балақайлардың бетіне немесе қолдарына өздері қалаған суреттің пішінінде арнай гримге арналған бояулармен салынатын бояудың түрі. Қазір соңғы кезде балалар арасында аквагрим жоғары сұранысқа ие. Я дұрыс айтасын Ақпаян, сұранысқа ие болғандықтан осы аквагримнің балалардың терісіне пайдасы мен зияны туралы білуді жөн санадық. Ендеше маман кеңесіне жүгінейік. Аквагрим дегеніміз бет әлпетке әртүрлі бояумен ерекше сурет салу. Аква су, грим бояу дегенді білдіреді. Бүгінде аквагрим бейнелеу өнерінің арнаулы бір саласына жатады. Бұл сурет өнері жасталғамай кішкентай балалар мен ересектерде беттеріне сурет салдырып, айтулы күнді ерекшелендіре алады. Аквагрим деген арнайы балдарға салынатын суреттер. Біздерге адамдар келіп, осы альбомдардың ішінен таңдайды, қандай сурет ұнататындарын сосын, біздер оны арнайы бояулармен салып береміз. Бұл бояулар арнайы балдарға арналған, олар мында жазу тұр, красителіне судан тұрады, тек қана зиянсыз балдарға. Кремді бет терісіне зиян келтірмейтін арнайы гипоаллергенді бояулардан жасайды. Табиғи қоспасы бар бояуды қолданудың ешқандай зияны жоқ. Уақытша сақталатын бояуды жылы сумен кетіруге болады. Аквагример сізге сүйікті кейіпкеріңізді, ертегідегі өзіңізге ұнайтын образыңызды әп-сәтте жасап береді. Көбінесе қыздар принцесса, бабочка салады, ал балдар Бэтмен, өзінің сүйікті кейіпкерлерін салады көбінесе. Бір жағына салатын суреттерді, гүлдің суретін көбінесе, бетті түгел емес, тек бір жағынға салатын суреттерді салады көбінесе үлкендер. Соңғы уақытта аквагримді балақайлардың басым бөлігі пайдаланып жүр. Атаулы өнер түрі балалар мейрамдарына жаңа леп алып келгенде, қуаныш пен мерекенің сәніне айналған аквагримнің бүгінде сұранысы арта түскен. Қадірменді көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Естеріңізге сала кетейік, бүгін 90 айының 20-шы жұлдызы, сәтті күн сәрсенбі. Біздің бағдарламаның барлық санын ТДК 42 арнасының ресми сайтынан тамашалай аласыздар. Арайлы таңдарда жүздескенше сау болыңыздар. Тоқты, өз жұлдызыңызды қолыңыздан шығармай ұстаңыз. Қазір көп адамдар сізді қалай сынауға болады деп ойланып жүр. Бірақ сіз ештеңеден қорықпайсыз, өте батыл жансыз. Торпақ,
Сізді қазір көбісі жақсы көремін деп айтпаса да көп адамдар ұнатады. Көңіліңіз еш түспесін. Себебі сіздің көңілгейіңіз жоқ болса, бірнеше адамның да көңілгейлері түсіп кетуі мүмкін. Кейбір адамдар тіпті өкінеді. Егіздер. Басқа адамдарға айтарымыз, барынша егіздерді бағалап, қасынан табыла біліңіздер. Егіздер әлемде ең мейірімді, әрі ақкөңіл жандардың бірі болып табылады. Шаян. Қазіргі жұптар сіздерге қарап қызығады. Себебі өте тату тәтті жұпсыздар. Болашақта ең керемет отбасы болатындарыңызға сеніміміз мол. Сіздерді ешқандай ұрыс керіс айыра алмайды. Арыстан. Ешкімге зияны жоқ, зиянынан пайдасы көп жанды қалайша қуантып сыйламасқа. Өте керемет, әрі ақылды. Сыйласа білейік, қуанта білейік. Әлемнің 8-ші кереметі ол – арыстандар. Бикеш. Сіздің жетістіктеріңіз оңайшылықпен келген емес. Бірақ мұны тек сіз білесіз. Басқалар сізді дайынға келген деп ойлауда. Артыңыздан өсектер тасып жүрген адамдар көп. Оларға мән бермеңіз. Сонда олардың жынын келтіресіз. Таразы. Бүгін адамдарға қамқор болуыңыз тиіс. Бүгін көп адам жыныңызға тиеді. Олармен ұрыспай, сабыр сақтап, үндемей өтіп кетіңіз. Ертең сол адамдар сізге керек болып қалады. Саршаян. Бүгін саршаяндар алдына ең маңызды мақсатты қойды. Сол мақсатыңызға жетпей, еш берілмеңіз. Махаббатты уақытша ұмыта тұрып, біліміңізді әрі қарай дамытуға тырысыңыз. Мерген. Өткен күндердің көлеңкелері қайтадан оралуда. Басқа жанға бола сізді тастап кеткен адам қайтып оралады. Оны қабылдамаңыз. Арам ойы бар. Нақты өзі келмесе де қайтып оралғысы келген ойы бар. Тау ешкі. Сүйгеніңізбен біргесіз. Оны бақытты ету сіздің қолыңызда. Ол да сізге өлердей ғашық. Махаббатта жолы болған жандар деп сіздерге тамсана қарайтын жандар көп болады. Су құйғыш. Күніңіз тамаша, күтпеген жаңалықтардан басталады. Ісіңіз де алға жүреді. Махаббатта да жолыңыз болады. Еш нәрседен қаймықпаңыз. Тек алға. Балықтар. Балықтарға нысананы дөп тигізген ұнайды. Әрқашан шындықты бетке айтып, тек тура жүргенді ұнатады. Сүйгендеріңізге қаталырақ емес, жұмсақтау болғаныңыз жөн. Достар, бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгінгі кейіпкерлеріміз Марлен мен Анель шын сезім алдында дерт те дәрменсіз екеніне айқын дәлел. Марлен ауыр сырқатқа шалдыққан сүйіктісінің жанынан 7 жыл бойы бір елі алыстамаған. Ғашығына өз махаббат арқылы үміт отын өшірмеуге күш берген, сертінен таймаған жігіт. Анель болса аяғасынан дертке душар болып оған ота жасалған. Өмір үшін, махаббат үшін күресіп, сырқатты жеңіп шыққан батыр қыз. Марлен мен Анельдің бір-біріне серт беріп, қол ұстасып, ауруға қалай төтеп бергені туралы фильм түсірілсе, Голливудтың ешбір жобасынан кем түспейді. Күнім сен сөнбеші, сөнбеші сөне көрмеші, күлкімнің түссе сәулесі, шайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі күнім ау. Күнім сен сөнбеші, сөнбеші сөне көрмеші, күлкінің түссе сәулесі, жайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі күнім ау. Thank you.
жүрегім қақтың қасығым сен үзілмес үмітім үні сезімнің моры көзімнің жанымды менің жылытты тілдескенде біз гүл кештерде сырлар көшкенде жүректен жүрекке сен күлген кезде серпілген лезде тастай дөнекте күнім сен сөнбеші сөнбеші сөне күлкің түссе сәулесі жайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі күнім ау күнім сен сөнбеші сөнбеші сөне көрмеші күлкің түссе сәулесі жайнайды жүрегімнің барлық бөлмесі күнім ау